Әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер. Достар, қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Әңгіменің соңғы бөлімі. Жүрек құрғыр толқып тұр. Асылбектің номерін тапқаным мен, онан әрі аса алмадым. Өйткені, тап қазір менің ойлап тұрғаным дұрыс емес. Оны өзім де білемін. Білмейтінім тек біреу ғана. Сол Асылбекке мен өзі керекпін бе, әлде жоқ па? Мүмкін ол менің қымбат көлігіммен, қымбат киіміме қызыққан болар. Мүмкін оған менің тек қана ақшам керек шығар. Бірақ неге ол маған сені күтіп жүрмін деді? Иә, дәл солай. Әйтпесе, жасымыз 26-ға келді. Сынып бойынша үйленбеген екі қыз, бір жігіт қалған едік. Міне, мен де тұрмыс құрдым. Бірақ мені күйеуге тиген келіншек деуге бола ма? Мақұл болады дейік. Бірақ онан маған не пайда? Сол байсымағымнан қайран болмаса, енді Асылбек неге үйленбей жүр? Мүмкін мені күтіп жүргені рас шығар. Кім білсін? Сонда да асығуға болмайды. Қазірше сөйлесіп жүре тұру керек сияқты. Көзім жеткенде ғана жағасына жармасармын. Бірақ ол мені күтіп жүре бере ме? Өзі де әп-әдемі жігіт. Кез келген қызды қанжығасына байлап құрықтай алады. Оған оның сөзі де сымбаты да жетеді. Ол кезде енді тіпті де кеш қалуым мүмкін. Осылайша не әрі, не бері бола алмай, миым қатып көп жүрдім. Ал Сәкенді әлі де сол баяғы жүріс. Гүлдермен мұңдасқанын бері келмейді. Соңғы күндері тіпті өзгеріп кетті. Жұмысқа да өзім сиреп барып келіп жүрдім. Айтқанда жұмыс демексі, осы жұмыстың да берекесі кете бастады. Өйткені бұрынғыдай табыс түспейді. Қала күн сайын үлкейгенімен бәсекелестер де көбейе түсті. Ал кейінгі кездері тіпті жауынан соңғы саңырау құлақ сияқты әр бұрышта бір дәрхана пайда болды. Ол аздай тәулік бойы 24 сағат жұмыс істейтіндер ашылды. Бұл әрине біздің бизнеске кері әсерін тигізді. Осылайша біздікі құздан құлап бара жатты. Ал Сәкеннің онда шаруасы болмай, өзімен өзі арпалысып жүргеніне 2 ай болды. Соңғы айда сиреп жүріп, өз көлігімді өз атыма өткізгенім бар, онан басқа түгім жоқ. Әлде қандай жағдай бола қалса, қу тіземді құшақтап, қу тақырда қаларым анық. Демек маған енді әрекет жасап, тым болмаса мына үйді атыма алуым керек. Сосын 2-3 дәрхананы өз атыма аударым керек. Міне осының бәрін Асылбек үйленіп кетпей тұрғанда үлгеруім керек. Ал енді ол үйленіп кетпеу үшін не істеуім керек? Оның жауабы дайын ғой. Ол үшін мен оған үміт беруім керек. Қоңырау соқпасам да хабарлама жазып үміттендіре түсуім керек. Орайы келгенде кездесіп кафеге баруым керек, бірақ онынан әріге аспауым керек, өйткені ол қауіпті. Сөйтіп жүріп, Сәкенмен сөйлесуді ұйғарып іздей бастадым. Ол өлер де мас екен. Сәке, Сәке-ау неғып жатырсың деймін. Эх, Сабираш сүйді ол маған, басын әрең көтеріп. Қап құрғырай, мынау удай мас қой, тіптен детіп жатырған түрін қарашы. Жүгіре жортып, үйден шықтым да жетіп барып жұлқылай бастадым. Абырой болғанда орнынан өзі тұрып әндете бастады. Сүйемелдеп жүріп үйге кіргіздім. Қаным басыма шауып тұрса да жағашпадым. Қысқасы бүгінше деп үндемедім. Содан тағы да мені ой басты. Негізі маған осының ішкені де жақсы. Өйткені ішкілікке салынған адамнан өкімет баланы алып қояды. Демек, қамқорлыққа деп берген ақшаны, дүниені барлығын маған береді. Мұнан маған пайда келмесе жамандық келмесі анық. Қайтейін енді, болашақта байым боп жарытпайтыны көрініп тұр. Бұл маған сол үшін де керек. Қысқасы маған Сәкенмен сөйлесудің сәті ертесіне түсті. Кештікте отырғаным сол екен, Сәкен жуынып шайынып үстелге кеп отырды. Сондай-ақ, әй-шай жоқ әңгімеге басты. Балам қандай? Менің балам дейді қарнымды сипалап. Ойбай-ау, мынаған не бала керек боп қалды екен деймін. Арағын ішіп гүліне су құйып жүре бермеді ме екен? Не дейін бұған? Балаң жақсы дедім. Баладан үмітің болса ішкеніңді қой, анау бизнес болса кер кетіп жатыр, ал саған бәрібір сияқты ғой дедім. Мына сөзге көзі аларып таңдана қарады. Таңданбай қайтсын, мен оған сен деп сенсіреп тұрмын. Шынымен де соңғы күндері сізден сенге көшкенім рас. Ішкен сорлы оған мән бере қоймаған. Тап қазір сапса отыр, сол үшін сен деген сөзіме селтете қалған анық. Сабираш дейді. Сабираш маған аздап уақыт берші, өз-өзіме келіп алайын, сонан соң бәрі де жақсы болады. Тек сыйластығымыз кетпесінші. Түсінесің бе, ол менің 20 жыл отасқан әйелім ғой, қалай ғана ұмыта саламын дейді. Ой бұ ақымағым-ай, ұмытпай қайда барады енді, өлгеннің соңынан өлмек жоқ деген
Тір адам тіршілігін жасау керек қой. Бұл болса әлі сол запыран құсып, зарлап бәйпше деп толғатып жүр. Қайтейін енді, не дейін? Ішімдегінің бәрін ашып айтқым кеп, жіпке тізе бастадым. Жарайды мақұл дедім. Бәрі де сіз айтқандай бола қойсын. Сізді сыйлап, отыңыздан кіріп, күліңізден шығайын. Керек десеңіз, бұл өмірден сіз деп қана өтейін. Мен негізі соған бас тігіп, тоқал болған қатынмын ғой. Сізді сыйлаған адам. Мен тияқ сыйласын, сәке. Бірақ ертеңнен бастап біз екеуміз біраз құжаттарға жүгіруіміз керек болып тұр. Өйткені әнем не дегенше, мен сіздің ұлыңызды дүниеге әкелемін. Бұл да соңғы күндері тыпыршылап, ішімді тепкілеп жүр. Негізі осы құрсақ сипағанның жанының бәрін білемін. Мейлі сау болсын, мейлі мас болсын. Мен оның көзінше құрсағымды сипасам болды. Бұл сорлы емпілдеп жүгіріп кетеді. Міне, қазір де тап сондай болды. Жаным-ау Сабираш. Бұл менің ғана емес, қара шаштың дарманы еді ғой. Әттең осы тойды көре алмай кетті. Жете алмай кетті. Соңында қара жер жалмап тынды. Қайтейін сұма жалдың құрығынан құтыла алмады. Білесің ба? Мен оны апармаған әулем қалмады. Бармаған елім қалмады. Анау Израильге де апардым, Германияға да апардым, тіпті сонау Америкаға да апардым. Ал Қытай дегеніне айда екі рет апарып әкеп жүрдім. Сонда да ешкім араша түсе алмады. Қайтейін деп өксіп отырып. Қысқасы мынадан соң менің оған айтарға сөзім қалмады. Өйткені маңырап отырған адамға құжат жайлы сөйлеудің өзі артық. Бұл енді адам болмайды. Осылайша жүріп-жүріп бір күні іш құсабы бөледі. Себебі бәйпшесі қайтқан екі айда бұл адамда бері қарай өзгеріс жоқ. Керісінше артқа қарай кетуде. Сонда да менің бұл адамға жаным аши қоймады. Өйткені үйсіз кесі жүретін қаңғы басқа ұқсап кетті. Осылайша кешегі сәкеннен бүгін үмітім үзілді. Керісінше Асылбекке деген құштарлығым арта түсті. Міне, тап қазірде сол Асылбектен хабарлама келіп тұр. Тіпті бір емес бірнеше хабарлама келіпті. Ашып алып, бір-бірден оқып отырмын. Әр қайсысы жанымен басталып, күнімен аяқталып тұр. Құрғыр жаныма сондай жақып барады. Сабыр енді сабыр, шытай тұр деймін. Ертең ақ біз екеуміз осы қаланың ең бай, ең бақытты адамдары боламыз. Бір үйдің бағы бір адамға қонады деген рас екен. Бәйпше қайтқалы біздің бизнестің де берекесі кете бастады. Оны мен сақтап қалуға қанша тырыссам да алға баспай қатты қиналдым. Маған көмектесетін байсымақтың жүрі санау. Ол аздай үлкен қыздың шетелден келгені жығылғанға жұтырық болды. Әй-шай жоқ, қаланың қақ ортасындағы дәрхана мен оңтүстікте орналасқан тағы бір дәрхананы сатып жіберді. Оған менің қарсы тұруға қауқарым жетпеді. Өйткені сол екі бірдей дәрхана соныкі. Оған ешкімнің таласы болмауы керек екен. Ол ол ма, бұл қыз мына біршіп жүрген әкесін көргенде менен сырт айналып шыға келді. Тіпті осының бәрі мені кінәләп әңгіме айтты. Өзі қазақшасын сөйлей алмай отырып, қазақтың қатыны ондай болу керек, мұндай болу керек деп бұл ғаншық бәйпшеден де асып түсті. Қысқасы осыдан соң көксегенімнің бәрі қиялда қалып, арманыма жете алмайтын жаққа шықтым. Енді менің басыма қара бұлт үйіріле бастады. Өйткені кіші қыздың да үлесі бар екен. Ол мына біз тұрып жатқан үлкен үй дейді. Сыйға берілген қағазда бар дейді. Демек бұл үйден де болашақта айырылып қалуы мүмкін. Мұны ойлағанда тіпті есім шықты. Енді маған тез қозғалып қамдану керек. Әйтпесе тартысқа түскелі тұрған мұнша дүниеден құр қаларым анық. Ол үшін мен не істеуім керек? Ол үшін соңғы 10-15 күнде қараусыз қалған мына еркекке қарауым керек. Жетектеп жүрсем де бетін бері қайтаруым керек. Ал Асылбек жайлы мүлдем ұмытуым керек, тым болмаса ұмыта тұруым керек. Сонда ғана мына лестен ұпай алатындай мүмкіндік бар. Әйтпесе бәрі бекер, соңында далада қалып, ел жұртқа күлкі болғаннан басқа түк таппаймын. Онсыз да бірі шалға тиіп десе енді бірі тоқал болыпты деп ауылды шулатқаны бар. Қысқасы қол қосырып отыра беретіндей пайда жоқ. Сол үшін де сәкеңді іздей бастадым. Ол төменде жалғыз жүрген болуы керек. Ал үлкен қыздың қалаға кеткелі қашан, ол келсе де түн ауа келеді. Тіпті келмей қалуы да мүмкін. Негізі бұл қыз келсем, жаңа жылға келермін деп кеткен еді. Аяқ астынан қайтып келді. Сөйтсем шетелден үй алмақшы екен. Соған ақша керекміз. Ал мына төменгі қабатта тықырлап жүрген бұл сәкең. Өйткені үйде екеуміз ғана. Дауыстап шақырып.
Ау, Сабираш, дейді. Даусына анық сезіп тұрмын, ішіп алғаны айтан анық. Ал ішкен адам мен менің сөзім жараспайтыны бар. Өйткені сұрағыңа мардымды жауап бере алмайды. Сәке, келіңіз. Екеміз отырып кешкі ас ішейік. Индира келмейтін сияқты. Келсе де кеш келер дедім. Сөйтсем әндетіп алған Сәкең сатыдан көтеріліп келеді. Көңіл күйі тіпті жақсы. Төрт бұрышы құбыла. Ау, Сабиражан, дейді, тілі күмбірлеп. Сабиражка менің. Менің бір саған қызық айтайын. Міне қызық, әшейінде түк сөйлемейтін сорлы бүгін маған әңгіме айтпақшыма, сонда не айтқысы келеді? Тыңдап көрейін. Ас бөлмеге барайық, Сәке. Сол жерде айтарсыз, жүріңіз дедім. Ішіп алған сорлы қалтырап алып алдыма түсе берді. Содан ас бөлмедегі үстелге кеп жайғастық. Сонда ғана анық көрдім. Қызы айтқан бар екен-ау, біздің Сәкең шынымен де қатты әбіршіп жүдеп кетіпті. Арақ жақпайды маған, Сабираш, көмектесші, құтқаршы мені, дейді. Ой, бұл, мынаны айтқан қызығының түрін қара. Аузына арақ құйдым ба, мұның әлде сатып әпердім бе? Не айтасың мұндайды? Өзіңізге байланысты ғой, ішпеймін деген адам ішпей жүре алады. Қашанғы мен сізді сүйрелеп жүремін, менің сізге шамам келмейді. Өйткені әнемне дегенше құрсағымды қолым алып, балалы боламын. Құрсағымды айтсам, бұл сорлының құрақ шатынын білемін. Жаным, күнім, айым деп айналып толғанып тастады. Қарнымды сипалап баласымен сөйлесіп мәз. Қысқасы мені құшақтап шырайын алды, ал мен болсам өз-өзімді кейінге тарта бердім. Өйткені мөңкіген арақ иісі тамағымды қыршып өтті. Шынымды айтсам, өте жиіркенішті. Бірақ мен бұрынғыдай өз бөлмеме тұрып кетпедім. Себебі мына адам маған аса қажет еді. Қысқасы қолындағы құжаттарын алмай маған тыным жоқ екенін түсінгенім қашан. Сол ішінде сөзге тарта қолыққа бастым. Осы баланы аман сау құшағыма алсам, мен бұл үйден кетемін. Көзі аларып, селт ете қалған. Не дейсің? О, не дегенің? Кетемін несі? Не дегенімді естідіңіз ғой. Мен үйіме кетемін, дедім бозарып. Онан соң ойымдағының бәрін жіпке тізіп отырып айта бастадым. Кетпегенде қайтемін? Сіздің жүрісіңіз мынау. Ал бизнестің түрі анау, бұрынғыдай сауда жоқ. Шетелде тұрады деп мақтанған қызыңыздың түрі мынау. Келді де Айшайға қараған жоқ. Екі дәрхананы сатып жіберіп, ақшаны қалтасына басты. Ертең екінші қызың келеді. Оның да атында біраз нәрсе бар шығар. Ол да солай жасаса, сонда мен қайтпекпін. Мына баланы қалай бағамын? Сол ішінде осындай шешім қабылдамасам, қысқасы ауылға кетемін, дедім. Міне, енді ол маған жалпылдады. Олай болмайды, Сабираш. Іле шала жауап қайтардым. Болғанда қандай болады? Тіпті қатып кетеді, көресіз әлі. Басы салбырап кетті. Тілін жытқандай жытқын шақтай берді. Содан біраздан соң барып аузына сөз түсті. Сонда мен қайда барам, дейді, көзі жыпылықтап. Білмеймін, дедім де сөзімді жалғай түстім. Сіздің ең бастысы баратын жеріңіз бар. Өйткені міне, мынадай үйіңіз бар. Бір емес екі көлігіңіз бар. Ал мен мына қайда барамын? Үйімнен басқа баратын жерім жоқ. Бірақ мен үйіме кетер болсам, онда қайтып келмеймін. Баланы да бермеймін. Егер де мен мына балаңыздан айырылғыңыз келмесе, онда бізге иелік етіңіз, арақты мүлдем тастаңыз. Сосын мына менің атыма бизнестің бір бөлігін өтіріп беріңіз. Ал маған сенбейтін болсаңыз, мына балаңызды атыңызға қалдырыңыз, дедім. Ай, я дұрыс, деп қоштай жөнелді. Сезіп тұрмын. Бұл сорлының менен де баланда да айырлықсы жоқ. Бірақ, деді де жер шықып үнсіз қалды. Мен енді онан сайын күдіктене бастадым. Қатты ойға баттым. Шынымен де мұның атында түк жоқ қой екен ғой, деген ойға қалдым. Я, бұл Сәкеңнің атында түк жоқ қой деген әңгімені бұрында құлағым шалғаны бар. Міне бүгінде сонысы айдан анық болды. Әйтеуір абырой болғанда көп жүрмей үлкен қыз шетеліне кетті. Сонда ғана мен одан құтылғандай болдым. Алайда араға апта салып қайта оралды. Қандай да бір құжаттар үшін келіпті. Бірақ кіші қызда ерте келіпті. Ол аздай мына үлкен үймен тағы екі дәрхана осы кіші қыздыққы боп шықты. Әрине мұны білгенде мен де қарап отыра алмадым. Осылардың ұрпағын арқалап жүріп, не үшін қарап отырым керек, дедім. Таныстарым арқалы мықты адвокаттар іздей бастадым. Міне осылай бәйпшенің сүйегі кетпей тұрып, өзара қан талапай басталды. Үш кімге келдік деген қыздар бір бума қағазды құшақтап көп жүрді. Онымен қоймай маған да кесе көлденең шарт қойды. Ұлды туып бересің, дейді.
Ол біздің бауырымыз, ол біздің анамыздың арманы. Сонан соң мына үлкен емен, орталықтағы екінші үлкен дәрхана сенікі. Өз көлігің, ол өзіңдікі, онымен шаруамыз жоқ. Ал қалғанда сенің шаруаң болмасын. Сосын біздің әкемізді тастап кетпейсің. Сонда келісім шарт жасаймыз дейді. Әсіресе үлкен қыз өзінің тас бауыр безберектігін көрсетіп бақты. Негізі осы Европада өскен жастар қайырсыз келетіні рас екен. Мұндайды бұрын газет журналдан ғана оқитын едім. Міне бүгін сол менің басыма келді. Қайтейін, менің осығанда мақұл деп бас изгегеннен басқа амалым қалмады. Осылайша, үш күнде менің де Сәкеннің де сондай-ақ ұлымның да тағдыры шешілді. Осыған да Құдайға шүкір деп қойдым. Бірақ осының бәрі кімнен келді? Маған сол жұмбақ болып жүрді. Өйткені үлкен қыз кеткеннен кейін Сәкенге көңіл көліп қарамаған мұрас. Ал ел көрген, жер көрген мына қаншықтар әкесінің жағдайы болмай жүргенін біліп жүр. Қысқасы, мен Сәкеннің қараусыз қалғанын мойындап тындым. Сол ішінде бұл екеу маған шарт қойды. Міне осындайда ғана адам баласының тең-теңімен, тезек қабымен болғаны жөн екенін түсінеді екенсің. Егер де осы Сәкеннің орнында өз теңім болар ма еді, онда менің тағдырым басқаша жазылған екен, деп ойлап қоям. Әттең, өкініштен өзегім өртенді. Сонда да сабыр сақтадым. Ал екі дәріхананы сатқан екі қыз Европасына қайтып ұшты. Арадан үш күн өткенде күтпеген жерден дене қызуым көтеріліп, мен де жүрек айну басталды. Соңғы екі айда өзіме қарап жүрген дәрілерді де қайтарғаным бар. Осы қызуды асқазаным деп түсінген мен бейбақ сол күні ауруханаға бара қоймадым. Қысқасы осылайша өз бақытымды өзім басымнан ұшырдым. Кеш болса да жедел жәрдем шақырған Сәкең бармағын шайнап қалды. Ал ауруханаға түскен мен апта жатып басып салбырап дымсыз келдім. Ішімдегі бала жеті айлығындай шетінепті. Міне, осыдан соң Сәкеңмен арамыз тіпті алшақтап кетті. Ол ішуді онан сайын үдетті. Қой деп қарсы тұруға менде шама болмады. Бұл хабарды естіген анам арқалап ауылдан келді. Оны менде түк өзгермеді. Қысқасы басыма қара бұлт үйірілді. Осылайша күндер зулап өтіп жатты. Күнім жақындаған сайын шет елден қоңыраулар жиілеп кетті. Енді менің барар жер басар тауым қалмады. Болған жағдайды айтып ақталғаннан басқа ештеңе таппадым. Мұны естігенде кіші қыз еңіреп жыласа, үлкен қыз онан сайын қаһарын төкті. Жаңа жылда екеуі де келетіндерін айтып шүйлікті. Енді менің болашақ тағдырым қыл үстінде тұрды. Сонда ғана мен бейбақ, бәйбішенікі дұрыс екенін түсіндім. Не десем де ол да білікті маман ғой, қанша айтса да тыңдамадым. Тіпті жалынса да ескермедім. Міне, дәрігердің айтқанын істемей, дәрілерін ішпей, сол бәйбішенің айтқанымен бірдей боп шықты. Мен тек қозғалмай жатып қана ұрпақ жалғай алады екенмін. Бұл маған үлкен сынақ болды. Көз жасымды көлдетіп тұрып төктім. Мына өмірге деген өкпем қара қазандай болды. Бизнес жайында қалды. Осылайша мең-сең жүріп арадан біраз күн өткенде емделуді ұйғардым. Өйткені жаңа жылға әлі үш ай бар. Тағы да көтерсем деп ойладым. Көлігімді сатсам да емделемін. Маған бала керек, мен әлі жаспын дедім. Сенікін сатпаймыз, менің көлігімді сатамыз дейді ол. Қысқасы Сәкеннің көлігін сатып емделуге кірістім. Бірақ қайда барсам да алдымнан сол бір жауап шықты. Өз-өзіңді күтуің керек дейді. Сосын барып бала көтересің. Қысқасы бизнесті жинап тастап Сәкенді ертіп жолға шықтым. Әулиелерді араладым. Жалпы Қазақстан бойынша аты шыққан жеті әулиеге бардық. Сонан Түркістаннан бастап соңынан Бекет атаға түнеп шықтық. Осы әулиелерге барғанымыздың пайдасы деп, қуанышым қойныма сыймады. Ең бастысы мен тағы да көтердім. Ал Сәкең мүлдем арағын қойды. Енді біздің өміріміз қайтадан бір қалыпқа түсе бастады. Бизнесті қайта жалғастырып, үйдің берекесі қайта кірді. Кәдімгі ерлі зайыптылардай күн кешіп жаттық. Ал қыздар келетін жаңа жыл жақындай түсті. Енді біздің төрт құбыламыз түгелденді. Екі қызды осындай сүйіншімізбен қарсы алдық. Алайда мен асыға күткен арман тағы да аяқсыз қалды. Жұмыс дегенді ғой, тіпті қалаға асық түлікке шықпа. Бәрін папа өзі реттейді. Сен бізге бауырымызды туып бер деп шаң кеткен үлкен қыз аяғымды тұстап тастады.
Міне осы сөзден соң тағы да қорқа бастадым. Негізі мен өзім де жұмысқа шықпаймын деп жүргенмін. Енді мені қайтадан ой басты. Баяғы үрей қайта туды. Бұрынғыдай бойымды қорқыныш биледі. Ішкі дүнием тағы да күйзеліске ұшырады. Бірақ бәріне де шыдап үнсіз жүріп, қыздарды шығарып салдым. Сәкен де жұмысты өз қолына алды. Алайда қатынға арқа сүйеп қалған сорлы мен ойлағандай болмады. Бұл менің онан сайын жүйкемді жұқартты. Содан тағы да сол баяғы сұрақ көкейімде тұрып. Қысық, баланы туып бересің дейді. Бізге бауырымыз керек дейді. Ол анамыздың арманы еді дейді. Сонда ғана орталықтағы үлкен дәріхана мен мына үлкен үй сенікі дейді. Бұл қалай сонда? Балалы болсам маған ештеңе бұйырмай ма? Бұлардың не ойлағаны бар? Демек, мыналарға менің балам ғана керек. Өзімнің бар жоғым көктейін болғаны. Міне, бұл менің ойым. Ал көксегенім басқа менің. Қарап жатпай күресу керек. Я, жақсы адвокат тауып алып күресу керек. Ондай адвокатты мен тауып та қойғанмын. Номерін теріп, ало деймін. Ало, адвокатпын. Я, тап өзі, айта беріңіз. Өз ойымды жіпке тізіп айта бастадым. Көк тымдай қойған жоқ. Маған бейтаныс бір мекен жайды айта салды. Сонда келіңіз дейді. Қандай құжаттар? Барын, бәрін әкеліңіз. Енді не дейін, мақұл деп тұтқан тастай салдым. Рас, я, тастай салдым. Өйткені менің қолымда ешқандай да құжат жоқ. Тек неке қағазым ғана бар. Онан не пайда? Ішімдегі бала енді 2 айлық болды. Бірақ бұл менің сол адвокатпен сөйлескен алғашқы және соңғы сөзім болды. Өйткені арадан ай өтпей ішімдегі бала қатып қалып, екіншірек түсік тастадым. Енді қайттым. Құдай маған шынымен де бір перзент бермейді ме? Мүмкін кінәм менен емес шығар. Өйткені бәйбіше бір сөзінде ана болу құқығынан осыдан 15 жыл бұрын айрылдым демеп пе еді? Әлде менен жаңсақ естідім бе? Мүмкін мына Сәкеннен де бар шығар. Ондай да сұмдықты естігенмін. Қысқасы, еркек кінәлі келетін бір ауру бар. Ал өзінен сұрайын десем, 3 күннен бері меңзем күйде жүрген бұл сорлы ерте жатып қалған. Енді анау 2 тажалға не деймін. Қысқасы басым қатып кетті. Сонан ертесі күні кешке 2 қызға өзім қоңырау шоқтым. Енді не істеймін дедім. Төбелерінен жай түскендей болды. Бастарын ұстап аңырап алды. Денсаулығың жоқ екен ғой. Саған енді жақсылап қаралу керек. Емделіп көр дейді. Қысқасы көңілдері құласыған қыздармен көп сөйлеспедім. Кіші қыз жылап қала берді. Үлкен қыз орнынан тұрып басқа бөлмеге кетті. Әрі қарай отыра бергеннен пайда жоқ. Бейне байланыс үзілді. Ал мына байсымақ басын ұстап жанымда отыр. Арағын қойғаны болмаса, оң жаққа өзгеріп кеткен түгі жоқ. Бұған не дейсің? Соңғы кездері бұл сорлы да өз борышын ойымдағыдай өтеп жүрген жоқ. Мен де өзімді қатын сияқты сезіне бастаған едім. Бірақ бала болмайды емес, болады. Болғанмен көпке бармай жүр ғой. Негізі мына айтып отырғаным бұл үшінші еді. Міне-міне, бір жылға жетпей үшінші рет. Кімнен қарғыс алдым? Кімген жамандық жасадым? Кімнің ала жібін аттап өттім, білмеймін. Мен осындай жазамды алдым. Өйткені наурызда келген кіші қыз жетектеп алып Мәскеуге ұшты. Сонда барып бәйбіше мен оқыған мықты бір дәрігерге көрсетті. 3 күн жүріп барлық тексеруден өткенде үкім үмітімді түбегейлі үзді. Өйткені мұндай әйелдерде бір ғана мүмкіндік болады екен. Сен ол мүмкіндікті жіберіп алғансың дейді. Ендігі жолы эко немесе жасанды вакуум дейді. Ал жатырға бала бітіп, оның жетілуі мүмкін емес. Ол миллионнан бірге бұйырдатын бақ. Қысқасы құлазыған көңіліммен жарым жан болып қайтып келдім. Ендігі шешімді тек Сәкең айтады. Сәкең емес, мына 2 қыз айтады. Осылардың бұйрығын күткеннен басқа амалым жоқ. Осылайша тағы да 4 ай жүрдім. Жүргенде де шай жүрмей, үлкен қызды күтіп тозақта жүрдім. Ештеңеге қолым бармады, жұмыс жайында қалды. Үлкен үйден күй кетті, Сәкең де қатты жүдеп кетті. Сөйтіп жүргенде қабағына қар қатқан үлкен қыз жетті. Әйшайға қарамай. Мамам саған айтты емес пе? Осындай боларын ескертті ғой. Не айтайын? Бетімді басып жылап отыра бердім. Енді ол әкесіне шүйлікті. Әкесіне не десін, ол дәнсіз. Ал біз жауап болмаған соң үлкен қыз шешімді өзі қабылдады. Тағы да бір жыл уақытыңыз бар. Қаралып емделіп көріңіздер, күтейік. Онан соң әкесіне қарай жеке шапты. Маманың арманы емес пе?
жасыңыз болса кетіп барады. Енді өзіңізді ойлағаның үшін бізді білесіз, біз қайтып келмейміз. Егер де өзіңіз шешім таппасаңыз, біз сізді шетелге алып кетеміз. Ал шетелде жасы келген жеке бастыларға жұмақ жоқ. Ол жер жастардікі. Жастайынан барғандар ғана өзін жайлы сезінеді. Ал кәрлер қор болады. Сол үшін жақсылап ойланыңыз. Тым болмаса бір перзент сүйіңіз керек. Мейлі ол қыз болсын, ұл болсын. Бір ғана бала біреу ғана деп айтып салды. Мына сөзге еңкілдеп алып Сәкен кетті. Жер тесіп шықылап мен қалдым. Арадан көп өтпей үлкен қыз кетті. Қарайласын, сіздерге көмектесін деп кіші қызды қалдырып кетті. Оны менде түк шықпады. Осылайша армандап жүріп 6 ай тағы өтті. Құрсақ құрғырдың көтеріле де қоймады. Енді бұлданып алған кіші қыз бұлда кетті. Әкесіне өкпелі үлкен қыз тіпті хабарсыз кетті. Қысқасы Сәкен от пен судың арасында қалды. Менің де жағдайым мәз болмады. Өкініштен өртене жаздадым. Өйткені 7 ай ұл баланы құрсағымда көтеріп жүріп айырылып қалдым. Негізі солай боларын маған ескертті. Ескерткеннен не пайда? Ол кезде менен ес кеткен еді. Осылайша жыл толды. Сөйтіп жүргенде ұры да жықпып хабарсыз кеткен үлкен қыз келді. Енді маған да Сәкенге де кешірім жоқ. Оның бұйрығы бойынша әкесі бір шешім қабылдауы керек. Ал менің күдерім үзілгені қашан. Сондықтан да жылап отырып жауабын бердім. Өйткені түсінемін. Жас емес 44-ке келді. Содан қызы екеуі ауылдан анамды алдырды. Алдына ас қойып, менің де жауабымды берді. Ақмақ басымай, қараңыздаршы, қаланың қақ ортасындағы қымбат үйді атыма жазып берді. Су жаңа көлігінің кілтін қолыма ұстатты. Қысқасы, қинала-қинала қимай шығарып салды. Осылайша байлық қуған 2 жылым өте шығып, жүзі қара боп ауылға келдім. Алайда мен ауылда көп жүрмедім. Ай жүріп, айналам тыныштағанда Астанаға қайта оралдым. Сонан жасымнан арман болған Асылбекпен табыстым. Сөзіміз жарасып жатты. Жұмысқа тұрып бәрі де мен ойлағандай бола бастады. Бірақ мына қымбат үйді әрі қарай тұру мүмкін болмады. Өйткені ай сайынғы төлеміне ақшамыз жетпеді. Мен жалақы алғаным мен Асылбекте белгілі бір жұмыс болмады. Анда-мында барып кейде ақшасын алса, кейде ала алмай көп жүгірді. Соңында ақылдаса отырып бұл үйді сатуды ұйғардық. Қазақстандағы қағаздан дейтіндер бар ғой, сыйға берілетін құжаттарды мені көп қинады. Өйткені бұл үйді сату үшін Асылбектің атына өтуім керек екен. Сонда ғана сататын құқығымыз болады екен. Басқа жол жоқ. Заң солай. Ал ай сайынғы төлем күн санап өсе берді. Осылайша 6 ай жүгіріп әрең дегенде өткен бағасына сатып жібердік. Ал 24 мың долларды қалтаға басқан Асылбек өзгеріп сала берді. Сенде көлік бар ғой, маған да көлік керек. Жоқ дей алмадым, көлігін әпердім. Онан сіңілім оқуға келді, оны төледім. Ауылдағы тозығы жеткен үйді күрделі жөндеу қажет еді, оны жөндедім. Соңында өпірімдеп жүріп, бір бөлмелі пәтер алдым. Ал мен де бала болмайтын білген Асылбектің кекілшіңі көбейді. Сонан соң жыл жүрмей, ол да қарасын батырды. Осылайша менің басымнан өткен 3 жыл есімде ғана қалды. Ал алып қаланың атақты байларының бірі болсам деген арманым басымнан бұл-бұлша ұшты. Міне, оған да бір мүшел толып кетіпті. Бүгін сол өткен өмірімнің бәрі есіме түсті. Өйткені бүгін Сәкенмен тұрған үлкен үйдің алдынан өттім. Маңдайшасына үй сатылады деген тақтайша тұр. Тұла бойымыздап сала берді. Іште ғана күбірлеп бақыт тіледім. Үйіңде ұл құшағыңда гүл болсын Сәке дедім. Сонан соң көз жасымды сүртіп тастап, әрі қарай жүре бердім. Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және достар, осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисте деген бөлім бар. Плейлисте бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар, ұлағатты нақыл сөздер, аудио кітаптар, қол өнер, рецепттер бар. Одан бөлек қазақша әңгімелер жинағы бар. Осы жерден өзіңізге қызықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға мың алғыс!